Йеменде президент Абдраббу Мансур Хади жақтастары хусейт бүлікшілердің қолынан елдің 85% аумағын азат етті. Бұл туралы Мансур Хади жағында соғысып жатқан Сауд Арабиясы бастаған коалициялық күштердің өкілі Турки Әл-Малаки мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір орыс Шавба провинциясындағы Бихан мекенінде жүріп жатыр. Одақтас елдердің әуе күштері хусейттердің нысандарына да соққы беруде. Ал хусейттердің бақылауында тек ел астанасы Сана қаласы мен солтүстік аймақтар қалған.